Ағайындар арасындағы ауызбірлікті нығайтатын, кешірімді болуға шақырып, бірлігін бекемдейтін Құрбан айт мерекесіне 9 күн қалды. Шығыс Қазақстандағы барлық ұлт өкілдері Өскемендегі достық үйінде бас қосып, бұл айтулы діни мерекені бірге атап өтпек. Қазір мұнда қызу дайындық жүріп жатыр. Еліміздің шығыс өңірінде 87 этномәдени бірлестік бар. Қасиетті мереке күні олар ұлтаралық достық пен ынтымақтарын тағы бір паш етпек. Құрбан айт бүкіл халық үшін үлкен мереке. Енді облыстық достық үйінде ұлтымызға қарамай, орыстарда, қазақтарда, ұйғырларда, әзірбайжан барлығымыз біркіп дастарханда отырып, сол мереке өткізетін болдық. Неге десеңіз, бұл мереке барлық халық үшін орта мереке.